Қазақ эстрадасында жұбы жарасқан Тоқтар Серік пен Бейбіт Сейдуалиеваның ұлдары өсіп келеді. Әншілер өзге жандарға өнерде де, өмірде де ақыл айтып үлгі бере алады. Бейбіт ханым бала тәрбиесімен қазір сахнаға көп шыға бермейді. Дегенмен өнерге алабөтен ерекше ынтасы бар өнер иесі өнерден алыстауды құп көрмейді. Алайда әнші балаларын да қай салаға баруына шектеу қоя ма? Осы және өзге де жаңалықтар туралы Арай Жұмаш қызы баяндайды. Өнерде өзіндік орнын қалыптастырған жұбаншылер Тоқтар Серік пен Бейбіт Сейдуалиеваның 4-ші ұлы әлі бір жасқа тола қойған жоқ. Сондықтан бүгінде Бейбіт ханым үшін бала тәрбиесі басты тақырып. Маған ешкім көмектескен емес, көмектеспейді. Біз Тоқтар екеміз тәрбиелейміз. Балалар барынша күнделікті күнінде қадағалап отырамыз. Жалпы бала үйдене көрер, соны істейді. Барынша өте керемет, жақсы, мейірімді атана болуға тырысамыз. Өзіміз не көрдік, не естідік, нені оқыттық ата-анамыздан. Соны өзіміздің балаларымызға үйретеміз. Қосатымызды қосамыз, алатымызды аламыз. Ең бастысы адам болсын. Кілең ұл балалар тәрбиелеп отырған отанасының ойы қандай? Ұлдары өнер жолын қууды қалай ма? Біреусі шықса қарсы емес біз. Біз екінші жетеміз ғой бір үйге. Әйтсе де кейде әншілердің балалары танымалдылықтан өнерден тым алшақ болып жатады. Үлкен ұлымыз мүлдем өнерге жоқ. Мүлдем өлең де айтпайды, биге де жоқ. Мына суретке түсіп атса содан қашып өтеді. Ол мүлдем басқа жақ. Ол өзі физика математикада оқиды, білім жағына көп бейім. Өзінің талғамы бар, өзінің басқаша, өзінің жүрегінде басқа нәрселер бар, енді өнерден басқа. Мүмкін кішкентайларынан шығар, Құдай қаласа. Өлең айтып қояды енді, телевизордан жаңағы бәрін байқап, айтып жүріп, кім біледі уақыт көрсетеді. Айтпақшы, өнер иесі бүгінгі әріптестерінің сан түрлі ашылып жатқан өнер мектептері жайлы өз ойын білдіре кетті. Алматы ғана емес, еліміздің әр өңірінде ашылып, нағыз кәсіптің көзіне айналып, барлық жасөспірімнің ойларын тек танымалдылыққа бұрып жатқан жоқ па дегенімізге былай деп жауап қатты. Мен сізбен келіспеймін. Мысалға, ол хобби болу мүмкін. Оның бәрі әнші болу мүмкін емес қой. Оның бәрі биші болып кету мүмкін емес. Баланың өзінің периоды болады. Бір әнге, өлеңге, таланттыққа бір сондай өзін байқауға адам өзін байқайды, жаңағыдай барады. Содан кейін адам өзі уақытсы болып басылады, одан кейін басқа маман таңдайды. Сондай әнші сахнаны екінші орынға қоя алмайтындығын жеткізді. Біз өнердеміз, декрет деген әшені аты. Міне алдыңызда тұрмыз, бәрін үлгереміз, балаға да, сахнаға да, халықтың ортасында жүруге де, қонақты күтіп алып, шығарып салуға да бәрін үлгеріп жатамыз. Екені қаз заман солай, үлгеру керек, ар, ұят деген бар, намыс деген нәрсе бар, соның бәріне тұрсуға тырысамыз. Құдай күш қуат берсін, тіл көзден аман болайық. Дәл қазіргі таңда жұбаншылер тек жаңа әндер жазып, халық алдында қайта жарқ етуге дайындалып жүр екен. Біздің YouTube-тағы арнамызға жазылып, қызықты жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Арай Жұмашқызы, Айболат Жекебай, Headliner.